таразда үш діне ошақ заңсыз қызмет атқаруда одан өзге мектеп жасындағы қыз балалардың алпыс бірі оқу ордасында орамалмен бүркеніп жүретін көрінеді бұл мәліметтер қала әкімдігінде өткен діни бірлестік кеңесінде белгілі болды келелі кездесуде аймақтағы діни ахуал мен саладағы атқарылған жұмыстардың бір қатары тілге тиек болды мәселен жыл жүзінде 30 діни ошаққа бейнебақылау жүйесі орнатылған шетелде діне білім алып жатқан 13 азамат елге қайтарылып олардың саны үшке азайған сонымен қатар орамалға оранған мектеп жасындағы 66 шәкірттің ата жұмыстар жүргізіліп олардың 61-ге кемту ұқпал жасалған бүгінде қала бойынша 144 жеткіншек ата анасының ықпалымен дінде болса оның алпыс екісі ислам қалған 82-сі йогова куәгерлер өзге ұйымдарға үйір мамандар шаһардағы мейрамханалар мен астана мекемелеріндегі заңды емес жасау орындарында рейт жұмыстарын жасаған олардың заңсызы жазар арқалайды дейді мамандар мейрамханаларда сауда орталықтарында және қоғамдық тамақтан орындарында зерделеу жұмыстарын жүргізді барлығы 25 қоғамдық тамақтану орындары зерделеу нәтижесінде екі жұлдыз марат мейрамханаларында қарахан дәмханасында доснар сауда орталығы талас мөлтегі ауданында орналасқан Альбаракат баракат асханасында тіркелмеген намаз